Елдің ең әйгілі аспаздық шоуы сіздің телеэкраныңызға қайта оралды. Жаңа формат. Біз сіздерге сахналық гастрошоу көрсетеміз. Жаңа адамдар. Таңғаларлық авторлық тағамдар. Гастрономиялық әлемнің бар сиқыры, сиқырлы ас үй телеарнасында. Армысыздар, қымбатты гастро энтузиаст көрермендер. Бүгін біз Рамсырда қонақтамыз. Және де дәл бүгін дәл қазір мен сіздерге осы сауда орталығындағы ет өнімдерімен таныстырамын. Айтқандай, бұл жерде еттің кез келген түрін таба аласыз. Сиыр еті, қой еті, жылқы еті барлығы бар. Және де қарындас, сізді болма? Аха, саламатсыз ба? Маған жылқы етін бересіз ба? Аха, мына бөлігін алсақ. Тамаша. Міне, қымбатты көрермен, өздеріңіз аңғарғандай, бұл жердегі ет өнімдері мұздатылмаған, тек қана салқындатылған балық күйінде сіз ала аласыз. Және де, біріншіден, уақыт үнемдейсіз, етті үйге апарып, жылы судың астына салып, ерітудің қажеті жоқ. Бұл уақыт үнемдейді. Сонымен қатар, қалтаңызды қақпайды, және де өте сапалы өнімдер тек қана Рамсторда. Достар, біреу білсе, біреу білмес, мен өз басым Балқаш көлінің жағасында өскен баламын. Айтқандай-ақ, Рамсторда балықтың кез келген түрін табуға болады. Тек теңіздегі жүзетін балықтар, мұхиттағы балықтар, өзендегі балықтардың барлық түрі бар. Кез келген экзотикалық балық өнімдерін сіз Рамстордан таба аласыздар. Бұл жердегі өнімдер, бұл жердегі балықтар мұздатылмаған, тек салқындатылған күйде. Сонымен қатар сіздер тек қана мынандай балық емес, сонымен қатар өздеріңіз аңғарып тұрғандай тірі балықтарды да сатып алуға мүмкіндік бар. Тіпті өздеріңіз байқағандай, бұл жердегі қызметкерлердің өздері жайдарлы, жүздері жылы. Осында келіңіздер. Сізге деген қамқорлық Рамстор. Армысыздар, қымбатты телекөрермендер, эфирде гастро энтузиастар бағдарламасы, және де осы бағдарламаның әдеттегідей жүргізушісі мен Олжас Тахан. Біз өз кезегінде Техношеф компаниясы бізді осы, сонымен қатар бүгін бізге тағы да Панасоник компаниясы өз көмегін тигізетін болады. Біз бағдарламамызды бастаймыз. Ал бағдарламамыздың бүгінгі қонағы осы бағдарламаны жалпы сіздерге жол тартуына дейін көптеген іс-шараларды атқаратын, және де осы бағдарлама барысында, жүргізу барысында, дайындалу барысында бізге оң қолын созып көмектесіп жүретін Перизат Ордабай ханым қонақта. Журналист, редактор, сценарист. Қош келдің, Перизат. Жалпы енді сенімен күніге амандасамыз, және бүгін тағы да бір мәрте эфир көзінше бір амандасып алайық деген салтымыз ғой. Қалай, көңіл күй қалай? Жақсы ма, шаршамадың ба? Бірақ осы бағдарламаның соңғы мәресі өзі. Ал бүгін не істейміз көрерменді, немен қуантамыз? Бүгін біз Мексиканың дәстүрлі тағамы, еті қуырылған такос дайындаймыз. Тамаша. Сонымен қатар? Сонымен қатар қолдан нан пісіреміз. Ол кезде бізге тағы да Panasonic компаниясы керемет техникасы көмекке келеді. Сосын? Сонымен қатар классикалық хумус дайындаймыз. Оған бізге жаңа піскен нан қажет болады. Және мұт керек. Мұт керек. Айтқандай, қымбатты көрермендер, біз сіздердің уақыттарыңызды, жалпы өзіміздің уақытымызды тиімді пайдалану үшін нудымызды алдын ала, қымызға дайындалатын нудымызды қайнатып алып жатырмыз. Бұл дайын болған сәтте әрмен қарай әрекеттерге көше беретін боламыз. Ал қазір не істейміз? Алма шырыны болады. Алма шырыны міндетті түрде. Қазір біз бірінші нанды дайындауды бастаймыз. Нан дайындаймыз. Ол үшін не керек бізге? Ұн керек. Ұн. Сосын? Қазір. Құрамында не болады? Құрамдан осын айтып шыған ба, или нан? Оның құрамында. Оның құрамында қант, ашытқы, май, және тұз. Тамаша. Айтқандай-ақ, осы бүкіл керемет тағамдарымызды бізге ұсынып отырған Рамстор дүкендер желісіне, супермаркеттер желісіне алғыс білдіреміз. Ол жерден бәрін табамыз, тіпті таксыны табуға болады. Тамағымыз әзір емес бұрын енді. Онымызды дайындап алайық. Рахмет. Қараймыз. Онда аудар жерім. Дұрыс. Абайлаңыз. Ал нанымызды пісірейік. Ол үшін біз онымызды салып қойдық ұсымызға. Пешімізде дайын. Әдеттегідей. Су қосамыз. Су. Жылы су.
міндетті түрде. Және тұз. Қант. Қант. Сұйық май. Және сұйық май. Осын барлығын пешімдік саламыз болды ғой, дайын болды. Айқадай қымбатты көрермендер, халық арасында панасониктің осындай керемет техникаларын үндемейтін келін деген атау да бар екен. Енді бірақ төсекте жылытпайды. Ол рас. Салып қойдым, ә? Салдық. Енді қосу керек. Жоқ, біз бірінші аштығымызды саламыз. Керемет. Ал нанымыз дайындалып жады. Енді кезекте біз уақытты зая жібермей. Әрмен қарай сәрекет көшейік, не істеуіміз керек? Мен дәмдеуіштерді дайындай беремін, тұздық дайындап. Бұл бізге не үшін керек? Бұл тұздық? Етті. Етке ма? Маринаттау үшін. Ал біздің етті, етке арналған маринатымызды бастамас бұрын, дайындамас бұрын, оның құрамына кіретін қызыл бұрыш, сарымсақ, паприка, зира және де бау керек. Бау керек. Ал мен әдемі турай берейін. Сіз өзіңіз маринатыңызды дайындай берсеңіз болады. Дәмдеуіштерімізді дайындай берейік. Менің керемет қиярларым дайын. Жоқ, дайын емес. Не істеу керекпін енді? Турау керек па? Иә. Тамаша. Турауды жақсы көреміз біз. Етті турай беріңіз. Мен көкөністерімізді турай берейін. Ал перизат оймен бөліс, көңіл күймен бөліс. Үнемі арғы шетте жүресің камераның. Енді бергі шетте камераның алдында өткен кезде көңіл күй қалай? Керемет. Сезім қалай? Сезім жақсы. Басқашалау ма? Басқашалау, иә. Камераның ар жағында жүрген оңай арақ сияқты. Негізі осы уақыттан қанша уақыт болды жұмыс істеп жүргенімізде, бірақ сұрамаппын, қай жақтың тумасысың, қай жақтың қызысың? Мен Қызылорда облысы Байқоңырдан боламын. Байқоңырдың қызысың ба? Қарыш. Тамаша. Байқоңырда жиі дайындай ма бұндай тағамдарды? Тако деген тағамдарды? Өте жиі деп айта алмаймын, бірақ енді дайындайды. Мінекей достар, көкөністеріміз дайын, етіміз маринатталды, тұздалды. Енді кезекте етімізді қуыра берсек болады жақты, иә? Иә, етімізді қуырамыз. Жол берейін. Дәндерді, тұздықтарды алып тастаған дұрыс, иә? Мінекей достар, біздің етімізде қуырылды, көкөністеріміз дайын, бірақ қазір біз ең ақтық мәре хумысты дайындаймыз. Хумысқа қажетті. Негізі оны сатып алуға да болады дайын күйінде, бірақ бүгін біз өзіміз қайнатып, өзіміз дайында жатырмыз. Ол үшін бізге керегі тахин. Әлбетте Рамстор супермаркеттер желісіне бұны табуға болады. Олай болса, мен хумысты дайындаймын. Ал мен шырынды дайындаймын. Олай болса, бастайық. Бізге көмекші құрал, өздеріңіз білетіндей керемет Panasonic компаниясы техникасы, блендермен және де сок жасағыш, шырын жасағышымыз. Бастаймыз. Мен дәмдеуіштерді қосайын. Жақсап тұрып. Қанеке, кім бірінші дайындайды екен? Жарысып көреміз ба? Жарысайын. Берізі? Тамаша. Бізге қажетті тахиннің үш қасығы. Тахин. Олжас Таханның өнімі тахин. Таза табиғи өнім. Мінекей қымбатты көрермендер, біздің керемет мексикан тағамымыз, перизат екеуміз дайындаған осы ас мәзіріміз дайын болды.
Енді кезекте соңғы ақтық мәреге келіп жеттік. Біз нанымызды шығарайық. Нанымыз да дайын болды. Бұл нанды пісіруге көмектескен біз. Опа, мені тамаша. Panasonic компаниясы алғыс білдіреміз. Осындай керемет пешті бізге ұсынған. Жалпы алдағы уақытта ас үйінде керемет туындылар дайындауға асық жандар үшін өте таптырмас құрал. Мінекей нанымызға берер бағаңыз. Әдемі көтеріліпті. Есі де мүмкіп тұр. Енді кезекте қазір дәмін тексеретін боламыз. Дәмін тексеретін. Ал такфонын жасай береміз. Мен нанды турап, нанға қажетті біздің хумусымыз жағып, керемет тағамыздың дәмін көрейік ал. Түк шіркін. Нанның иісін ай. Нағыз. Ауылдағы апамыз пісіретін тағам ұқсайды. Такомызға да керемет Green Eco-ның салаттарын қоссақ болады сияқты. Иә. Тамаша. Тезетіп таконың дәмін көрін кеп тұр, мен өз басым. Бұрынсынды көріп кеміз. Мен өз басым алғаш рет таконың дәмін сонау Чикагода көргенен сол жақта жұмыс істеп жүрген кезде. Так. Хумусымыздың да иісі керемет. Дәмінде ойдағыдай болады деген ойдам. Бақ шыркен. Түрі шыркен. Аны бай қарай қойық. Әдемілеп. Тамаша. Ал, соңғы сәтке де келіп жеттік ал, Беризат. Мен негізгі кішкене ашшыдан жақсы көрем. Онда қосып жүрсем бола ма? Айтқандай ақ, бізге осындай керемет халапеньоны ұсынған Рамстор дүкендер желісіне алғыс білдіреміз. Жеткілікті сияқты. Жеткілікті сияқты. Тамаша. Былай істейік. Ашшысын маған беріңіз. Есіге дәмісін, өзіңіз дайындағанын салып берейін. Ал, ендігі кезекте. Көрек дәмін. Ас болсын, достар. Әрине, мексикандар дайындайтын тако ұқсамай, бірақ сонда да дәмі өзгеше. Иә, қосылам. Рамстордан сатып алдық бұнда. Рамстор берді бізге. Рамстор. Рамстор. Аға. Рамстор. Ал енді керемет соғымыздың дәмін көрейік. Сіз не сол үшін? Оператор не сол үшін? Туған күні бүгін. Өте дәмді. Мінекей, қымбатты көрермендер, біз керемет такомызды, керемет тағамдарымызды дайындадық. Және де осы сәтте, Перзат ханым, сіз рұқсат берсеңіз, мен осы керемет ас үйді сыйлаған Техношеф компаниясына алғыс білдіреміз. Техношефтің ас үйлері ең үздік ас үйлер. Және де Panasonic компаниясының керемет технологияларына, керемет техникаларына, және де Panasonic компаниясының 100 жылдығымен құттықтаймыз демеушімізді. Айтқандай-ақ, бізге осындай керемет жасылдандыру бағытын ұсынған Green Eco компанияға да алғыс білдіреміз. Келгеніңізге көп-көп рахмет. Осы жерде сөйлеп Перизат өзі. Осындай керемет тағам әзірлеп камераның бергі бетіне өткеніңе қуаныштымыз. Рахмет, мен де қуаныштым. Қымбатты көрермендер, сау саламатты болыңыздар. Көріскенше күн жақсы, астарыңыз дәмді болсын. Сізге деген қамқорлық Рамстор.